Шалдай қарағайлы тоғайы Ертіс өңірінің басты көз тартарлық жерлерінің бірі. Ауыл тұрғындарының күн көрісі де осы орман. Тілшіміз Мөлдір Құрымбай бүкіл әулетімен орман шаруашылығында еңбек ететін жанұямен тілдесіп қайтқан еді. Сюжетке зер салайық. Шалдай ауылы Шарбақты ауданына қарасты қарағайлы елді мекендердің бірі. Ауылда барлығы 1700-ге тарта адам тұрса, оның 80% орман шаруашылығында жұмыс істейді. Зейнеткер Зупар Есомканов өмір бойы осы бақта жұмыс істеген ақсақалдардың бірі. Сіздің кезіңізде жұмыс қалай болды? Енді ол заман, социализмнің заманы ғой, плановый, барлығы планмен, ананы істеу керек, мынаны істеу керек, заготовкасы да, вывозкасы да, түгел енді планды орындап, біздің лесхоз, мынау республика бойынша емес, союз рет бойынша бірінші екі жылдай переходящий красный знамя алып жүрді. Зупар Есімканов жұбайы бақыт апамен шаңырақ көтергендеріне 51 жыл болып тақ жаулықта же бақытты өмірдің сырмен бөлісіп ақылын айтты. Отбасылық енді өмірде мен жолдасымның қас қабағына қарайтынмын. Жұмыстан келгенде қалай келеді екен, асын дайындап, қабақ шытпай көңілі жоқ болса енді шайын ішіп жадырап, содан кейін өзі айтатын не болып, не тұрып жатқан. Енді семья болғаннан кейін әйел адамнан көп мүмкіндік бар, әйел адамда енді бала тәрбиесінде де енді отағасы далада жүргеннен кейін енді еңбек тауып. Біздің түсірілім тобы шаңырақта Қуаныш бақыт апамыздың 70 жылдығына тура келіпті. Бұл күні түгел бала шағасы жиналып, ақ жаулықта әжесін құттықтай келген. Ақылды кейбір кезде олар бізге өмірде керекті сөздер айтады, соған өте қуаныштымыз. Қазіргі таңда Есімкановтар әулетінің үлкені мен кішісі бәрі де орман шаруашылығында жұмыс істейді. Бірі қорықшы болып, орман қауіпсіздігіне жауап берсе, бірі резерват әкімшілік маманы бастысы ата жолын қуып, елі мен жер үшін қызмет етіп жүрген абзал жандар. Мөлдір Құрымбай, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Шарбақты ауданынан.